أولاً يمكن أن يشكل في سكان الصلاة. بو إسلام تشتيك ما يزول لك دينة ومسلقة عندما يحشر شبر تشتيك لنجيس مزمون ربو أنجم عطر فكر ملاحظة لنجيس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى وشكسز خمد سنة لر پیغمبرمز صلوات سلمدر بلسن. Біз сіздердің шақыруларыңызға өте қуаныштымыз. Үлкен рахмет айта отырып, бұндай қасиетті жайларға мүмкін қадам басып келіп отырмыз. Мен өзім және мен туған ағам да Бұхарадағы Мир араб медресесінде тәлім алғанбыз. Бұл халықты біз ұстаз деп білеміз. Мінекей осындай мына анжуман болса, жиеніміздің өзі ұлтаралық достықты, береке бірлікті насихаттап отыр. Және президенттеріміздің өзара келісімін қолдап қуаттап, мінекей дін, яғни осы мүфтият жағы, мінекей осы үлкен бір жиынды ұйымдастырып отырған екен, үлкен рахмет. Үлкен рахмет, Алла разы болсын. Құрметті жақсылар, бірлік болса тірлік болады дейді. Бұл дін аралық біздің әдет ғұрпымыз, салт дәстүріміз, яғни Раббымыз, яғни Алламыз бір, Құранымыз бір, пайғамбарымыз бір, қыбыламыз бір, мақсат мүддеміз бір, біздің ата тегіміз бір болғандықтан да мінекей біз мінекей қайтадан қауышып осындай үлкен достықпенен кездесіп жатқанымызға біз қуаныштымыз. Барша қазақ халқының сәлемін осы елге жеткізіп келіп отырмыз. Барша қазақ халқы біздің мүфтиятымыз осы Өзбекстан халқына үлкен-үлкен сәлемдер айтты. Анда сіз атақлы өзбек ғұламасы Шейх Мұхаммад Салих Мұхаммад Юсуф рахматуллахи алейхи номлариге ашылған мәсжидте имам хатиб екенсіз. Табиғи халқымыз бұл мәсжидтің фаалиеті бүгінгі күндегі халаты білен қызықады. Мен шу хақыда хам екі ауыз сөздер берсіңіз. Шейх Мұхаммад Салих Мұхаммад Юсуф тек қана өзбек халқын емес, бүкіл Орта Азия Қазақстанның ұстазы. Ол кісінің дүниеден өтуі бізге қатты ауыр тиді. Баршамыз келіп жаназасында болдық, соңғы сапарға шығарып салдық. Мінекей сол кісі дүниеден өткеннен кейін тез арада біз осы Шымкент қаласында өте бір көркем, зәулім, жақсы бір мешіт соғылып, сол мешіттің намын Есенгіде, мынау Орта Азия Қазақстанда бірінші алғашқы марта болып, біз сол шайықтың намын мешітке бердік. Мінекей өзіңіз келіп сол мешіттің ашылуында болдыңыз, Құран оқып ашып бердіңіздер. Мінекей сол мешітте мен қазір бас имам болып қызмет атқарып жатырмын. Ол жерде бізде Шымкентте өзбек халқы көп. Мінекей өзбек қазақ халқының арасындағы бір достыққа, ынтымаққа бір себеп болып тұрған, яғни бір сондай бір сәулетті мешіт болып тұр. Ол мешітте біз жәнедегі Мұхаммад Садықтың тафсиру хилал, хадис ва хаят және барша кітаптары біздің қолымызда бар. Сол кітаптар бойынша біз жәнедегі халқымызға дәріс беріп, уағыз айтып, дін исламға береке бірлікке шақырып жатырмыз. Осы мешіт халықтың ынтымақ берекесіне қызмет қылып жатыр, иншалла. Біз өте осы екі халықтың арасындағы шекараның ашылып, қарым қатынастың болып жатқанына қуаныштымыз. Өйткені біз көзімізді ашқаннан менің өзімнің балам да, өзім де, менің атам да осы Өзбекстаннан тәлім алған, осы жақта медреселерде оқыған. Сондықтан да бұл халықтың әдебі, ақлағы, жүріс тұрысы біздер үшін өнеге болған, иншалла. Біз және айтамыз, қуаныштымыз. Алла бұл мемлекетімізге тыныштық, береке, бірлік берсін. Итфақ берекемізді Алла арттыра берсін. Сондай бір жақсы, бақытты дәулет болып, мемлекет болып, жетіле беруді Алла нәсіп етсін. Бұл дүниеде де, ақыретте, жәннатта да бірге болып, қуануды Алла баршамызға нәсіп етсін. Рахмет.